4090-нан бастап өңірде мектеп оқушылары аралас форматта оқуға көшет. 79000-нан астам оқушы үшін негізгі пәндердің 70% мектеп қабырғасында, қалған 30% қашықтан оқытылады. Бұл туралы өңірдің бас ұстазы Гүлмира Кәрімова өңірлік коммуникациялар алаңында айтты. Араға бір жыл салып, оқушылар қайтадан мектепте білім алмақ. Қайта кетейік, 3090-да өңірдің 29000-нан астам оқушысы аралас форматта оқып еді. Ол бастауыш, 5-9 және 11 сынып оқушылары. Ал енді облыстағы эпидемиологиялық ахуалдың тұрақталуына байланысты барлығы қайтадан мектеп партасына отырмақ. Контингенті 300-ге дейінгі оқушысы бар мектептер оқуын штаттық режимде жалғастырылады. Ал екінші бағыт бойынша қалған оқушылар оқытудың аралас форматына көшеді. Бұған дейін барлықтарыңыз білесіздер, бізде 6-ші, 7-ші, 8-ші, 10-ші сыныптар қашықтықтан оқыған болатындағы. Енді 4090-нан бастап бұл сыныптардағы мектептегі оқу жүйесіне кірістіріліп, сабақтары қашықтықтан емес аралас форматта жүргізілетін болады. Облыстың 8 мектеп оқушысы мен 5 мұғалімі індет жұқтырған. Осыған байланысты Қызылжар аудандағы Вагулина және Мағжан Жұмабаевтағы Медвежинская орта мектептері үшін 4090 қашықтан басталады. Егер өңірде індет қайта өрши бастаса, барлығы үшін бірден оқыту формат өзгертіледі. Случай перехода области из зеленой зоны в желтую. Егер облыста аудандарда жағдай нашарлай бастаса, білім бөлімдерінің шешімімен мектептердегі оқыту форматы өзгеру мүмкін. Ата-аналар назарына ескертетін жайт, балаға мектеп формасын алудың еш қажеті жоқ. Тек классикалық үлгідегі киім болса болғаны. Сонымен қатар білім ордаларындағы асханаларда барлық санитарлық талаптарды сақтай отыра жұмысын жалғастырады. Мектептерде залалсыздандыру жұмыстары жүргізіліп, желдету, дене қызуын тексеру жұмыстары қатаң түрде ұйымдастырылады. Қазіргі уақытта мұғалімдер вакцинациядан өтіп жатыр. Өңірдің 609 педагогы коронавирусқа қарсы екпе алған. Жансая Қайыпова, Орал Абренов, жаңалықтар қызметі.